Өмірге қайта келген жан. Оралдық дәрігерлер жаңа жеңілденген ананы ажалдан арашылап қалды. Босанғанына бірнеше күн болған Луиза Сковородованың жүрегі кенеттен тоқтап қалған. Өмір сүрудің ешбір белгілерін танытпаған ананың жүрегін қайта істету жедел әрі кәсіби көмектің арқасына мүмкін болды. Жүрек соғысы емделушіге 26 рет дефибрилляция жасалғаннан кейін қалпына келтірілді. Науқастың қазіргі жағдайын Рауан Диали білді. Босануға бел буғанда Луиза Сковородова ара-тұра мазалайтын жүрегіндегі ақауға мән бермегенін айтады. Айы күні жеткенде еш қиындықсыз жеңілдеп, шекесі торсықтай олды да тапты. Алайда перзентханадан шығар кезде жүрегі сыр беріп, ұйықтап жатқанда тоқтап қалған. Оны байқаған қасындағы жатқан пациенттер бірінші алғашқы шешуші 3 минуттың ішінде сол көмектің бәрі ұйымдастырылып болды. Перинаталдық орталық дәрігерлерінің жедел көмегі Луизиана о дүниеден қайтарғанымен қауіпсіз елмеді. Шұғыл жеткен кардиологиялық орталық мамандары 26 рет тоқтап қалған жүрек қағысын қалпына келтіріп, жас ананы ажалдан арашалап қалды. Кейін жоғары мамандандырылған медициналық көмек көрсетті. Ал Луиза болса, өмірге қайта келгеніне әлі сенер емес. Дәрігерлер мені өлімнен құтқарды. Мен өзім ештеңе білмеймін. Жан сақтау бөлімінде жаттым. Қазір жағдайым жақсы. Жүрегіме кардиостимулятор орнатты. Ол 10-12 жыл жүрек қағысын қалыпта ұстап тұрады дейді. Бағасы 1 309 000 тұратын қымбат операция жергілікті бюджет есебінен жасалды. Сондай-ақ жас ана толықтай сауыққанша дәрігерлердің бақылауында болмақшы. Батыс Қазақстан облысынан Рауан Диали, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна.